Қазақмыз 45 көп балалы отбасына пәтер сыйлады. Су жаңа үйлердің кілті тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтой қарсаңында табысталды. Қуаныш иелері Қарағанды облысындағы кәсіпорын жұмыскерлері. Игі бастаманы холдинг 2019 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырып келеді. Осы аралықта 140-тан аса көп балалы жанұя жаңа баспананың бақытты қожайыны атанған. Тақырыпты Айзат Қайрылбекқызы тарқатады. Қошемет шашу гүл шоқтарымен көптен күткен пәтер кілті. Толқуда бар, себебі бір күнде жайлы үй иесі атану сенгісіз дүние. Алайда қазақ мыспені армандар орындалады. Алпауыт компания 3 жыл қатарынан қызметкерлерді баспанамен қуантуда. Биылда көп балалы жанұялар компания назарынан тыс қалмай қолдауға ие болды. Мы тему мониторинга. Біз өмір сүру деңгейінің өсуімен бағаны қадағалауды жалғастырамыз. Міндетті түрде маусым айында жиналып, қорытынды жасаймыз. Бірінші жарты жылдық нәтижесін саралай келе, жалақы бойынша шешім қабылдайтын боламыз. Ең маңыздысы, көп балалы отбасылар пәтер алды. Бұл шынымен де қуанарлық жағдай. Көз қуантары да сол баспана Қарағандының элиталық ауданында шоғырланған. Мұнда қоныс тойын Нұрқазған байыту фабрикасының слесар жөндеушісі Медет Нұрғалиев тойламақ. Бүгін бағы жанған 4 баланың әкесі жаңа пәтердің есігін ашты. Онда кемінде 4 бөлме және барлық жағдай жасалған. Тұрмысқа қажетті техника мен жиһаздың 4 түрі бар. До сих пор, если честно, не верится. Әлі күнге дейін өз үйіміз боларына сене алар емеспін. Өмір бойы жалдамалы пәтерде тұрдық. 2011 жылға дейін ата-анамның қасында болдым. Кейін жеке шығып пәтер жалдадық. Қарағандыда да, Жезқазғанда да бір үйден екіншіге көшіп қонып жүрдік. Енді өз үйіміз бар. Құтты қонысқа дәстүрлі қазақ шашуы. Енді көптеген көп балалы қазақ мыстықтар өз пәтерлерімен мақтана алады. Айтпақшы, дәл осы қуаныш Елордада да жалғасын таппақ. Себебі сыйға берілген 45 пәтердің бірі Нұрсұлтанда орналасқан. Әлеуметтік жауапкершілікті алға қоятын қазақ мыс корпорациясы тек жергілікті жұмысшыларды ғана емес, шалғайдағы қызметкерлердің де қамын қамдауды жалғастыруда. Айзат Қайырлыбекқызы, Жалғас Азғанбаев, Вера Шеллер, Нұрлан Үздікбаев, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысы.